Ассаламу алейкум, құрметті Қомағай компаниясының тұтынушылары. Мынау сүт сауатын аппарат қалай қосып тексеруге болатынын көрсетемін. Мынау сізге сабақпен келеді, мынадай таяқшасы болады. Таяқшасын мына жаққа қоясыз, ары бері бұрғанға ыңғайлы болу үшін. Мынау ұстайтын жері коллектордан. Коллектор флягын ішінен шығарып алдық. Өзінің ұстайтын жері. Мынау көп емес міне, өзі ұшақ шланг. Екі жіңішке, біреуі үлкен шланг. Өзінің орны бар. Кедергі болмас үшін. Мынау екі кішкентай шлангты пульсаторларға. Пульсатор, мынау насос тек қана сорып тұрмас үшін, кішкене дем алып тұру үшін жасалған нәрсе. Постоянно сора бермейді. Мына жағын байқаңыз, қатты суық кезде мына жерін сындырып алу мүмкін. Кішкене жылытып, немесе жылы суға салу керек. Әйтпесе, мына жерін сындырып алуға болады. Мына жерін кигізесіз. Ауа шықпау керек қой мына жақтан. Ауа шықса, онда вакуум болмайды, қысым болмайды да. Мынау шлангысы, үлкен шлангысы мынау қақпаға бекітіледі, бір қақпаққа. Сындырып алмаңыз. Сындырып қалсаңыз, сосын қақпақты сатып алуға тура келеді. Ішінде қысқа шланг болу керек. Қысқа шланг мына жаққа кигізіледі. Мынау 30 литр флягы. Сосын мынанда екі заглушка болады комплектісінде. Екі кішкентай заглушка болады. Мына жақта тұрады. Шетінде. Мынау астында тұрады. Мына жақта астында тұрады. Мынау тесігінде заглушка болмаса, онда қысым кетіп қалады. Сол үшін заглушканы кигізіп қою керек. Мына жаққа мынау конденсат, қыстың күні конденсат болады. Сол кезде ашып, суды мына жақтан төгуге болады. Міне бір қысқа шланг. Мынау корпусынан флягқа жалғанады. Мынау ұзын шланг коллекторға жалғанып тұратын. Тоже қақпаққа жалғанады. Болды. Басқа ештеңке жоқ. Енді қалай қосып тексеруге болатынын көрсетемін. Мынау шлангылар дұрыс тұру керек. Бір жерінде ашық тұрса, или қақпағы жабылмай тұрса, қысым болмайды да, вакуум болмайды. Мынау мотор жұмыс істейді да, токпен жұмыс істейді. Мына жақта насосы бар, насос вакуумды. Міндетті түрде мынау шлангыларын байқайсыз, шлангылары бәрі жалғанып тұру керек. Мынау шланг ешқа жерден тесік болмау керек. Тесік болса, қысым болмайды, вакуум болмайды. Вакуумды қалай тексереміз, қазір көрсетемін. Мынау коллекторын аласыз. Мына жақта коллекторда ашылып жабылатын өзінің мынау қақпағы болады да. Жауып қойсаңыз, қысым ұстап тұрады. Ашсаңыз, уже қысым мына жаққа кетеді. Мен тоққа қосамыз. Дайын аппаратты қосамыз. Қысым жоқ. Әлде жауып тұрса. Әлде көтерсек. Мына қысым пайда болды. Қысым пайда болды. Қысым жұмыстан кішкене ғана асып тұр. Мына шыққан жақта кетіп жатқан жоқ. Енді мынаны жауып, төрт кетіп кетіп жүреміз бір-бірден.